Армысыздар, қазағым қалың елім, естіледі халқыма жалын демім. Ұлтымның арибасын арқалап кеп, дүйім жұртқа еліп сәлем бердім. Арибаны сіңірген әз бойына, аңызда көп елеші біз жайында. Қазақтың қызы көркем өзі сұлу, жақсылық жиналады маңайына. Бақыт жайлы ойлама, бақытты бол жай ғана, ең бақытты жан. Бүгін менің қызым Бөбішай үйге төркіндетіп келді. Сол қызыма арнайы сарымайдай сақтап, қысқы соғымнан алып қалған қазы мен етімді, құйрық майымды, жүрген жері майлы болсын, жайлы болсын деп өзім арнайы үлпекше тағамын әзірледім. Бұл үлпекше тағамы қазақта ұмытылып бара жатқан тағамдардың бірі десек те болады. Қанеке қызым, барша қонақтарға сыбағаларын тарата ғой. Екі қайын сіңіліңе үлкілдеген үкідей болып жүрсін деп, жүрек тұсына үкісін тағып бере қал, ал ақжаулықта әжелерімізге орамалын таға ғой қызым. Сыбаға дегеніміз бұл Ыбырай пайғамбарымыздың бар кезінде жаңағы пайда болған салт дәстүрдің бірі. Бұл біздің үйге келіп, біздің қасиетті орынға қонақ болып, дәм ауыз тиіп, біздің берекемізді, ынтымағымызды, несібемізді бөлісіп арттырғаныңыз үшін алғыс деп берілетін кәде сыйдың бірі болған. Қарын бірме жасадым, қарын бірмеге жылқының етін, сиырдың етін, сонымен қатар қазы сала отырып көкөністерді салдым. Және де жаңағы айтып өткенім үлтпершек тағамын жасадым. Үлтпершек, жау жүрек атты тағамдар қазір ұмыт болып бара жатыр біздің немесе. Және де қазы. Бұл жерде үлтпершек тағамына қазы, сүрленген қазы, сүрленген жылқының еті, сонымен қатар май салынып, аузы жаңағы бекітіп, қайнатып алатын боламыз. Керемет келін.